АКШ президенті Дональд Трамп мигранттарға көмек көрсетуді қарастыратын заңға қол қойды. Жоба құны 4,6 миллиард доллар. Қомақты сома Мексикамен шекарадағы босқындар орталығындағы денсаулық сақтау, тамақтану, қауіпсіздік жүйелерін реттеуге жұмсалмақ. Бұған дейін Техаста қамауға алынған 300-ден астам мигрант баланың нашар жағдайда өмір сүріп жатқаны белгілі болды. Ауыз су мен азық-түлікпен жеткіліксіз мөлшерде қамтамасыз етілгендіктен олардың көбінің денсаулығы сыр берген. Бұл жағдай қоғамның наразылығын тудырып, Конгресс гуманитарлық көмек көрсету туралы шешім қабылдады. Ақ үй басшысы жаңа заңды құптағанымен елдегі миграциялық жағдайға көңілі толмайтын білдірді. Сондықтан Трамп шілденің төртінен кейін заңсыз мигранттарды анықтау бойынша рейдтерді жалғастырып, оларды еліне қайтаратын ескертіп отыр.